Бүгін бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері күніне арналған Шерхан Мұртаза атындағы облыстық спартакиада өтті. Қаламын ұштап келген бақ өкілдері бүгін өздерін спорттық сайыста сынады. Аталған турнирдің басты мақсаты 4-ші билік өкілдерінің арасында салауатты өмір салтын ұстануды насихаттау болып табылады. Бүгін міне Тараз Арена спорт сарайында бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күніне орай Шерхан Мұртаза атындағы облыстық спартакиада өтуде. Бұл спартакиадамыз спорттың алты түрінен ұйымдастырылуда. Жарыстың жеңімпаздары мен жүлдегерлері арнайы диплом, медаль, кубоктармен және арнайы ақшалай сыйлықтармен марапатталатын болады. Бас аяғы қазір 12 команда қатысуда, Тараз қаласы мен аудандардан барлығы СМИ қызметкерлері. Жарысқа бас аяғы өңірлік бұқаралық ақпарат құралдарынан 12 команда бақтарын сынауға жиналды. Жиылған қарашаның арасында қол күрес жарысына қатысып бірінші орын иеленген медиа инженер Әділхан Сайлау жарысын алған әсерімен бөлісті. Бүгін бақ өкілдер мейрамына орай спартакиада өткізілді. Барлық бақ өкілдің командалар келіп, неше түрлі ойындар болды. Мен өз басым армрестингке қатысып, оң қолдан сол қолдан бірінші орын алдым. Бақ өкілдері бақтарын сынаған жарыста түрлі жарыс түрлерінен кіл мықтылар алға суырылып жүлдеге ие болды. Фархат Қомин, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақпаев, Чечит Ньюс.